Ал Астанада өз қойлар арасындағы теннис додасы мәресіне жетті. Астана Open сайысында Қазақстанның ғана емес, Ресейдің де спортшылары бақ сынаған еді. Мастер санаты бойынша ақтық кездесуде Новосібір қаласынан келген Виктор Катушиковты ұтқан байқоңырлық теннисші Нұрлан Сауытбаев жеңімпаз атанды. Ал фьючерс санатында Дәурен Қазыбековтің мерейі үстем болды. Ең үздік ойыншы мен танымал теннисшіге де арнайы сыйлықтар табысталды. Ұйымдастырушылар Астана Оупен әуесқойлардың басын қосатын халықаралық сайысқа айналды дейді. Занимаются этим видом спорта, участвуют в соревнованиях. Теннис деген бір тұтас үлкен отбас деуге болады. Тек Қазақстанда ғана емес, барлық әлемде солай. Теннис басымызды қосады. Теннисті байлар ойнайды деген көзқарас қазір қисынсыз. Кез келген адамға қол жетімді болды.